түбектегі төтенше жағдайларды тізбектеп, оқыс жағдайларды баяндайтын оқиға хабары эфирде. Армағайын, алдымен қысқаша аңдатпа. Заңсыз мал тасып, дәрігердің тексеруінен өткізбей сатқандар жазаланды. Темір жол бойында бір күнде екі жантүршігерлік оқиға болды. Теңге кентінде 37 адамды тасымалдаған газелмен тепловоз соқтығысса, Бейнеу ауданында станцияға жақын келген пойыздың астына секірген азамат мерт болды. Жаңаөзенде бір-бірімен келісе алмаған екі жігіттің дауы өліммен аяқталды. Мал базардағы заңсыздық. Батыс және оңтүстік Қазақстаннан әкелінетін төрт түліктің кейбіреуінің құжаты жоқ. Бұл дегеніңіз мал дәрігердің тексеруінен өтпеген, дезинфекциялау жасалмаған деген сөз. Мұның соңы неге әкеліп соқтырады? Тыңдап көріңіз. Бұл Орал қаласынан келіп тұрған етті сиырлар. Бағамы жақсы болғаны көрініп ақтыр, алайда малдың ауру сауы белгісіз. Себебі ешқандай да құжат жоқ. Ал заңды тұрғыда союға шыққан төрт түлік алдымен мал дәрігердің қарауынан өтіп, арнайы дезинфекция жасалуы тиіс. Бірақ осы процесті өткізуде енжарлық басым. Дәлел ретінде айталық, біздегі бір мал базардың өзінен 14 заң бұзушылық анықталған. Осы көлемде соғым жедел алдын алу шаралары болып отыр, ішкі істер органдарымен бірігіп. Осы шаралардың жұмыстардың барысында Қазақстан Республикасының ветеринария туралы заңының 14-22 статьяларының талаптарын бұзу жағдайлар кездесіп отыр. Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрінің 453 бұйрығының 587 бұйрығының қағидаларының орындалмай жатқандығы байқалды. Сол себепті бірнеше әкімшілік құқық бұзушылық туралы актілер толтырып, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 406 бабы бойынша хаттамалар толтырылып, штраф төлеуге Ақтау қалалық аумақтық инспекциясына жібердік. Жаңаөзеннен бір дерек: ішімдікке тойып алып кәуап жегіміз келді деп қой ұрлаған екі күдікті құрықталды. Бұрында сотты болған, олар қазіргі таңда уақытша қамау изоляторында отыр. Қылмыс осы жылдың 42 айының 12-сі күні орын алды. Таңғы 4-те Жаңаөзенге қарасты Рахат ауылындағы бір үйдің қорасына түскен баукеспелер бір қойды қолды қылған. Ішімдік ішкен күйінде ұрлық жасап сотталған 20 жастағы жігіттер бар кінәсін мойындап отыр. Рахат төрт шағын ауданынан қой ұрлап. Бар кінәңізді мойындайсыз? Мойындаймыз. Дәл осындай қылмысқа апаруға не етер ме едіңіз? Біз ол кезде мас болдық. Сол үшін есіңізді білмедіңіз бе? Есімізді білдік, шашлық жасайық деп сондай ой ұйытып болды. Кәуап жегісі келгендердің ісі қазір тергеліп жатыр. Олар енді алдағы 5 жылын темір тордың артында өткізуі мүмкін дейді тергеушілер. Жалпы Жаңаөзен қаласы аумағында өткізілген соғым профилактикалық іс-шарасы барысында ішкі істер басқармасы жедел тергеу тобы құрылып, бірқатар мал сою нысандары мен базарлар тексерілді. Жедел профилактикалық шара өткізілді, соғым деген. Осы екі күннің ішінде біздің Жаңаөзен қаласы басқармасының қызметкерлерімен көптен жұмыс жасалды. Жаңаөзен қаласының тұрғындары, Рахат, Қызылсай, Теңге тұрғындарын айтайын дегенім, если малдарыңыз болса, бәрі шарбақтар бәрі салыну керек, калиткелер бәрі бекітілу керек. Себебі көп ұрлықтар бізде анықталып отырады, ешқандай шарбақ та жоқ. Малдарын жіберіп қояды, сосын бір сағаттың ішінде табылмаса, бізге жүзекке соғып, бізге қой ұрланды дейді. Ондай фактілер де анықталып отыр. Жыл басынан бері Жаңаөзен қаласында 42 мал ұрлығы тіркелген. Осындай қылмыстың алдын алу бойынша ұйымдастырылып жатқан іс-шара алдағы уақытта да кезең-кезеңмен жалғасын табатын болады. Жаңаөзен маңындағы Теңге ауылының темір жол өткелінде тепловоз бен газель көлігі соқтығысты. Нәтижесінде 9 адам қаза болды, 27 жолаушы зардап шекті. 7 науқас жансақтау бөліміне жатқызылып, жасанды тыныс алу құрылғысына қосылған.
Санавиациямен бірнешеуі Ақтауға жеткізілді. Мектеп жасындағы екі бала санитарлық ұшақпен облыстық балалар ауруханасына жеткізілді. 2007 жылы туған жеткіншекке операция жасалды. Ал 7 жастағы баланың өкпесі қатты зақымданған. Зардап шеккендерге толыққанды ем шара жүргізілуде. Айта кететін бар, енді жол ережесі бұзылған, сол себептен осы газель машинасы неге шығып, жолдың бойына шығып, сөйтіп осы локомотивке, локомотив уже не істеген кезінде, жүріп келе жатқан кезінде, кедергі болып, сөйтіп осы қақтығыс болған. Сағатын 60 шақырыммен келе жатқан локомотив жүргізушісі қарсы алдындағы кедергіні көріп, шұғыл тежегішті басқан, алайда тепловозды тоқтату мүмкін болмаған. Нәтижесінде 36 адам отырған көлікті соғып өтіп, 15 метрге дейін сүйреп әкеткен. Қоғамдық көлік ортасынан қақ бөлінген. Согласно заключению нарколога, наркологтардың қорытындысы бойынша кезекші диспетчердің жұмыс кезінде ішімдік ішкені анықталды. Қанынан аз мөлшерде ішімдік табылды. Қазір іс қозғалды. Анықтап жатырмыз. Тағы бір жан түршігерлігі оқиға сол күні Бейнеу ауданында тіркелді. Станцияға келіп тоқтағалы жатқан Ақтөбе Маңғышлақ пойызының астына секірген азамат мерт болды. Перонда тұрған жолаушылар оның жол жиегіне бірнеше рет келіп кеткенін көрген. Арада аз уақыт өткенде ол темір жолға қарай секірген. Қас-қағым сәтте болған оқиғаға бейқам тұрған тұрғындар көмектесіп үлгермеген. Оның мұндай қадамға не үшін барғаны белгісіз. Қазір бұл іске қатысты құқық қорғаушылар тексеру жүргізіп жатыр. Жаңаөзенде бір-бірімен келісе алмаған екі жастың дауы өліммен аяқталды. Бөтелкені бөлісіп ішкенмен ойы жараспаған азаматтың біреуі қаза болса, екіншісі істі болды. Таныс боп жүріп шер тарқатып үйренген екеуі бұл отырыс соңғы екенін сезбеген анық. Себебі сылқия тойғызған ішімдік оқиғаны тез ширатты. Олар бірден сөзге келіп жаға жарысып төбелескен. Біреуі екіншісін күштеп ұрып құлатқан. Қатты соққының астында қалған 35 жастағы жігіт қалалық аурухананың жансақтау бөліміне түсіп еш жимастан көз жұмған. Ішімдік ішудің салдарынан бір-біріне балағат сөздер айтып сөзге келмей, соның салдарынан қазіргі кезде анықталып отырған күдікті жәбірленушіні ұрып соғып, сол жерде бірнеше рет басынан, денесінің барлық жерлерінен ұрып соғып, оқиға бойынша бойтасылап кетеді. Алайда жансақтау бөлімінде сол күні, сол уақытта есіне келместен қайтыс болады. Қазіргі кезде бұл іс бойынша күдікті анықталып, қамауға алынды. Жаңаөзен қаласы сотының санкциясымен қазір қамауда күдіктіні ұстау бұлтартпау шарасы қолданылды. Оның іс-әрекеті қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 106-бабының 3-ші бөлігімен қаралды. Қазіргі таңда күдікті уақытша қамау абақтысында отыр. Ауыр қылмыс жасап кінәсін мойындаған ол 8 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылу әбден мүмкін дейді тергеушілер. Құрметті көрермен, өткен аптада орын алған оқыс оқиғалар тізбегі осындай. Егер де қандай да бір заң бұзушылыққа куә болсаңыз, төменде көрсетілген байланыс нөміріне хабарласыңыз. Келесі апта дүйсенбінің кешінде жолыққанша.